Елде наурыз айынан бері үйіне бармаған дәрігерлер бар. Ковид індетімен күресіп, адам өміріне араша түскен олар майдандағы жауынгерлер секілді. Төрт ай бойы туыстарымен қауышпаған дәрігермен әріптесім Махаббат Нұржанқызы тілдесіп қайтты. Маңғыстауда алғаш ковид тіркелген күннен аяқтан тік тұрып, білек сыбанып іске кіріскендердің бірі дәрігер-эпидемиолог Мерей Сисенов. Ол бұл провизорлық стационардағы ең жауаптысты атқарады. Орталықтағы тазалықтың сақшы сөзі. Дәрігер наурыз айынан бері жақындарының жүзінде көрмеген, туыстарымен әлеуметтік желіде бейне байланыс арқылы көрісіп, соны жұбаныш етіп жүр. Әлемді жаулаған кесапат дәрігердің үй болам деген ойына да тосқауыл болыпты. Төрт айдың көлемі болды, біз отбасымызбен қауышқан жоқпыз. Туған туыс аға бауырларының қасында болғанға не жетсін. Анамның, әжемнің пісірген тамақтарын сағынасың, аңсайсың. Той мәселесіне дайындалып отқан болатынбыз. Сол тұрғыда енді Алла бұйыртса, осы коронавирусты аман есен ауыздықтап, аман есен жеңіп шыққан жағдайда бұйыртса, отбасымызда той болады деген үміттемін. Маңғыстауда коронавируспен күресуге 1200-дей маман жұмылдырылса, соның 10-ы ауру жұқтырып үлгерген. 5 жылға жоқ эпидемиолог болып жүрген Мерей дәл қазіргі уақытта әріптестерінің қатерлі дертті жұқтырмауына жауапты. Талайдың өмірін жалмаған бұл індет елдегі медицина, тазалық мамандарының қызметі маңызды екенін көрсетті. Ең басты Мерейдің жауапкершілігі, еңбекқорлығы, ол 24 сағат бойына да осы жұмысты атқарып жүре береді. Бүгінгі таңда эпидемиолог мамандарды дайындаудың өзі үлкен мәселе, себебі бұрынғыдай санитарлық эпидемиологиялық факультет деген факультет барлық жерде жабылып қалды. Елімізде індет таралғалы бері эпидемиолог мамандардың тапшылығы байқалады. Ал дәл осы провизорлық стационарда бүгінде 3 эпидемиолог маман жұмыс істеп жатыр. Оларға жүктелген жұмыстың жүгі ауыр. Махаббат Нұржанқызы, Сәбит Амангелдіұлы, Информбюро, Маңғыстау облысы.